Өкінішке орай, мынандай митингтер біздің алаш ордасында бұндай жасалмау керек еді. Өкінішке орай, биліктегі отырғандардың себебімен біз осындай митинг жасауға мәжбүр болып отырмыз. Баста осындай мүмкіншілікті берген Алла Тағалаға мың рет алғыс айтсам аз. Біз бір жарым жылдан бері өз мемлекетімізге ішіне кірмегеннен кейін халық көзі ашық емес, білмейді екен. Бүгінгі міне митингті ашық деп жариялаймыз. Менің де баспанамды жалғыз күйеуім бар, екі қызым бар, бәріміз өзіміз сатып ағамыз, оғанда еңбек ақшаммен. Енді менің үйімді тартып алайын деп атырым, мен далаға қалайын деп атырмын. Соттарда бәрінде болдық, соттың бәрі акимат жақта, прокуратураға да бардық, олар да біздің сөзімізді сөйлеп атқан жоқ, бәрі прокуратураға сөйлеп атыр, ішерде әділет тауымай жатырмыз, заңның бәрі акимат жақта. Біз енді білмеймін, мен не істейтін, далада қалатын шығарым. Шындық жоқ біздің елде, мен енді өзімді бензин құйып жағып жерем. Сабырет, сабырет. Тоты Иманбаевна, келіңіз. Thank you.